Қазақстан Республикасы Президенті Қасым-Жомарт Тоқаевқа Маңғыстау облысы Жетібай кенті Вестойл мекемесінің жұмысшыларынан үндеу. Біз Вестойл ұжымы 11 желтоқсаннан бері өз құқықтарымызды қорғау мақсатында Конституцияның 24-ші бабына сүйеніп ереуілге тұрғанымызға бүгін 8 күн. Біз егеменді елдің азаматы ретінде Әлихан Смайыловпен көзбе-көз кездесуін талап етеміз. Осы уақытқа дейін энергетика министрлігі, өңір басшысы, Қазмұнайгаз басшысы айтқан өтіріктеріне, шешуге деген әрекетсіздіктеріне ашулымыз. Бұл басшылар өз міндеттерін атқара алмай отырғандықтан орындарын босатуын талап етеміз. Біз Вестойл ұжымы жергілікті әкімдік, құқық қорғау органы мекеме басшысы жасап жатқан арандату, құйтырқы әрекеттеріне жол бермейміз. Біздің талабымыз орындалмаған жағдайда орындалғанша ереуілімізді тоқтатпайтынымызды қаперіңізге береміз.